Жабайы табиғатта адасу, сапар кезіндегі күтпеген оқиғалармен жапа шеккендерді құтқару амалдары қандай? Алматыда бүгін осы тақырыптағы ақпараттар жинақталған қауіпсіздік сабақтары атты кітаптың тұсауы кесілді. Бұл еңбек 35 жылдық тәжірибесі бар белгілі альпинист Бағлан Жүнісовтың тәжірибесімен сынақтарынан туған нұсқаулық. Жинақта қауіпті жағдайда аман қалудың жолдары, тауға шыққанда немесе табиғатта жан сақтау ережелерімен сапарға қажетті дайындық туралы егжей-тегжейлі жазылған. Автордың сөзінше, бұл туынды тек кәсіби альпинист немесе экстремалдарға ғана емес, кез келген адамға пайдалы бола алады. Шымбұлақ таушаңғы курортында өткен жиынға кәсіби спортшылар мен ата-аналар да қатысты. Эти навыки на самом деле даже не для гор нужны. Бұл кітап өмірді қалай қорғау керектігін үйретеді. Біздің әрқайсымыз күтпеген жағдайда не істеу керектігін білуіміз қажет. Өмірімізде қауіп қайдан келетінін ешқашан болжай алмаймыз, бірақ оған дайын болуға болады. Кітап тек тауда емес, жер сілкінісі, топан суысында кез келген техногендік апатта аман қалудың жолын қарастырады.